Биыл Қазақстанның барлық өңірлеріндегі балабақшаларда ерекше мерекелік көңіл күй сезіледі. Жаңа жылдық ертегі әлемі бәрімізге жақсы таныс нәрсемен үйлескендей. Аяз атаның әдеттегі қапшығын енді сиқырлы Каспи Постамат алмастырды. Ата аналар мен тәрбиешілер ерекше сүйіспеншілікпен кәдімгі картонды нағыз сиқырға айналдырды. Ересектер үшін бұл технология ғана, ал балалар үшін бұл шынайы ғажайып нәрсе. Олар QR кодты басып, сканерлейді. Сол кезде ғажайып басталады. Сиқырлы есік ашылып, көптен күткен сыйлық қолдарына тиеді. Сіздердің жылулыққа толы мерекелеріңіздің бір бөлігі болу Каспи Kz үшін үлкен қуаныш. Егер біздің сервистеріміз балалардың мерекелік қойылымдарының кейіпкерлеріне айналып жатса, демек, біз шынымен әркімге қажетті инновациялық сервистерді жасап жатырмыз. Бізге артқан сенімдеріңіз бен керемет эмоцияларыңыз үшін рахмет айтамыз. Біз алдағы уақытта да сүйікті клиенттеріміздің өмірін жақсартуға тырысамыз. Жаңа жыл Каспи Постамат арқылы сәлемдеме алғандай, әр үйге көп күттірмей, тез арада жаңа бақыт әкелсін. Ыстық ықыласпен және сүйіспеншілікпен, сіздің Каспи Kz.